Сайтымызға қош келдіңіз. Сауда-инфо сайты арқылы сіз ешқандай арнайы білімнің көмегінсіз 5 минутта сатылым әкелетін сайтыңызды жасап, тапсырыстарыңызды қабылдай аласыз. Сайтқа тіркелу үшін кіру және тіркелу батырмасын басыңыз. Сайтқа кіру үшін міндетті түрде телефон нөміріңізді алғашқы жолаққа енгізіңіз. Егер алғаш рет сайтқа тіркеліп тұрған болсаңыз, сайт сізге автоматты түрде SMS арқылы кодты жібереді. Сол кодты келесі жолаққа енгізуіңіз керек. SMS кодты енгізіп, кіру батырмасын басыңыз. Сіз сайтқа сәтті кірдіңіз. Жоғарғы бөлігінде арнайы мәзір орналасқан. Ол жерде сайттарым, яғни сіздің жасаған сайттарыңыз, тапсырыстарым, яғни сіздің келіп түскен тапсырыстарыңыз жинақталатын орын, және төлем жасау жолдары орналасқан. Сайтты қолдану 30 күнге 2000 теңге. Алғашқы тіркелген қолданушылар үшін 3 күн сынақ мерзімі ретінде тегін беріледі. Жаңа сайт жасау үшін сайт қосу батырмасын басыңыз. Сайтымызда 3 түрлі сайттың түрін жасай аласыз, яғни 3 түрлі шаблонды таңдай аласыз. Алғашқысы, егер де сізде арнайы үлкен видеоңыз болса, видеофон ретінде соны қолдану арқылы тапсырыстар жинауыңызға болады. Егер де сізде сатылым әкелетін шағын видеоңыз болса, видео презентация арқылы сатылым әкелетін видеоны орналастырып, тапсырыстарыңызды жинауыңызға болады. Және бірнеше фотоны қолданатын болсаңыз, фотослайдерімізді қолданып сайт жасауыңызға болады. Бүгінгі видеоның мақсаты үшін видеофонды қарастырамыз. Видеофонның шаблонын таңдаймыз. Таңдау батырмасын басқаннан кейін қажет өрістердің барлығын толтырып шығуымыз керек. Қажетті өрістерді толтырып болғаннан кейін сақтау және жариялау батырмасын басыңыз. Сайт сақталды. Сіз үшін арнайы осы сайтқа қысқа сілтеме беріледі. Яғни бұл сілтемені сіз сайтты тарату кезінде, жарнамалау кезінде, таргетингқа, контекстік жарнамаға қоюыңызға болады. Енді сайтыңызды көру үшін сайттарым бөліміне қайта оралыңыз. Осы жерде сіздің барлық сайттарыңыз орналасатын болады. Сайтыңыздың атауы, сайтқа тікелей қысқа сілтеме және статистикалық ақпараттары, яғни қанша адам көрді, көрілім саны, қанша адам телефонын қарады, қызыққан адамдар саны және қанша адам телефонын қалдырды, тапсырыстар саны. Бұл жерден сайтты өңдей аласыз және өшіре аласыз. Сайтқа кіру үшін тікелей сілтемені басыңыз. Біздің сайтымыз дайын. Егер де клиенттеріңіз тауарыңызға немесе қызметіңізге қызыққан болса, астыңғы бөліктегі тапсырыс беру немесе нөмірді көру батырмасын басу арқылы сізге тапсырыс қалдыра алады. Бұл тапсырыстардың барлығы сіздің қолданушы панеліңізде тапсырыстарым бөлімінде орналасатын болады. Біздің соңғы тапсырысымыз осы жерде орналасты. Бұл тапсырыстар сіздің тікелей электронды поштаңызға жіберілетін болады және күніне 3 мәрте SMS арқылы телефоныңызға ескертулер келіп тұратын болады. Төлем жасау үшін төлем жасау бетіне өтіңіз. Бұл жерде сізге барлық ақпараттар жазылған. Яғни сайтты қолдану ақысы 30 күнге 2000 теңге. Сіз төлем жасағаннан кейін міндетті түрде көрсетілген нөмірге хабарласып, немесе WhatsApp-қа жазып, өзіңіздің төлеміңізді растауыңыз керек және төлем жолдары көрсетілген. Сонымен, іске сәт.